Ассаламу алейкум. Жетісу арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Марлен Айдарханұлы, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріміз. Еңбегіне қарай өнбегі. Бүгін Елорда күні қарсаңында Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен медицина және бұқаралық ақпарат саласының үздіктері марапатталды. Сіздер тән саулық үшін, жан саулық үшін күресіп жатсаңыздар, журналистер қауымы ой саулық үшін күресіп жатыр. Іздегенге сұраған Нұр Отан партиясы Алакөл көлі жағалауындағы ауылдық медицина мекемелеріне заманауи жедел жәрдем көліктерін табыс етті. Ең басы жедел медициналық көмек көрсетіледі. Кадрлық ауыс-түйіс. Алматы облысында әлеуметтік бағыттағы қос басқарма департаменттің басшылары тағайындалды. Кешеден бастап управление координации социальных программ управление басшысы болып тағайындалды. Коронавирустен айыққан елбасы Нұрсұлтан Назарбаев бүгін Қазақстан халқына үндеу жариялады. Онда тұңғыш президентіміз сырқаттанған кезде алаңдаушылық танытып, сауығып кетуін тілеген ел жұртына алғысын жеткізді. Атап өтерлігі ұлт көшбасшысына бұл күндері отандық өндіріс ұжымдары, белгілі өнер және спорт майталмандары, қарапайым қазақстандықтар жедел хаттар жолдапты. Нұрсұлтан Әбішұлының әлемдік деңгейде мойындалған саясаткер екені мәлім. Осыған орай 30-ға тарта мемлекет басшылары мен әйгілі қайраткерлерде тез жазылып кетуіне тілектестік білдіріпті. Қымбатты отандастар, қадірлі достар, миллиондаған адам осы ауыр дертпен сырқаттанды. Ол мені де айналып өткен жоқ. Бірқатар шет мемлекеттер мен үкімет басшыларының көрнекті саясаткерлер мен қоғам қайраткерлерінің шынайы жанашырлығын танытып, маған моральдық қолдау көрсеткені көңілімді тебірентті. Баршасы қалтқысыз ниеттестігін жеткізіп, сергектік тілеп, тезірек сауығып кетуіме тілектестігін жолдады. Сол үшін бәріне зор ризашылығымды білдіремін. Халқымыз басқа түскен қиындықты өзінің қайрат жігері, үйімшылдығы, болашаққа деген ұмтылысы арқылы бүкіл халықаралық қоғамдастықпен бірге лайықты түрде еңсеріп, аман есен шығарына сенімдімін. Біз тағы да жеңімпаз боламыз. Еліміздің жақсы күндері алда. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев. Астана күніне тарту. Елордада Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевқа монумент орнатылды. Ашылу рәсіміне онлайн режимде мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев қатысты. Президент пікірінше, монументтің ұлттық қорғаныс университеті ғимаратында қойылуының символдық мән зор. Себебі, тәуелсіздік алғаннан бастап, Нұрсұлтан Әбішұлы еліміздің қорғаныс саласында ерекше көңіл бөлді. Қазақстанның қарулы күштері тұңғыш президенттің жарлығымен құрылды. Ең қиын кезеңдердің өзінде де заманауи қару-жарақ алу, отандық қорғаныс өнеркәсібі кешенінің қуатын арттыру, әскери қызметшілерді баспанамен қамтамасыз ету, жалақыларын уақытылы беру, жоғары зейнетақы төлеу міндеттерін оңтайлы шеше білді. Ең мықты әскери кадрлар сапалы әскери білім беру ісін ұйымдастыруға жұмылдырылды. Соның арқасында бүгінде Қазақстанда орта әскери оқу орындарынан бастап халықаралық деңгейдегі университетке дейін аралықта көп салалы білім жүйесі қалыптасты, дейді мемлекет басшысы. Кез келген мемлекеттің тарихында өшпес із қалдырған бірегей тұлғалар бар. Олардың сіңірген еңбегін бағалай білу және жан-жақты дәріптеу өскелең ұрпақтың парызы. Біз еңбегі ерен тұғырлы тұлғамызды ұлықтай алмасақ, елдігімізге сын. Тұңғыш президентімізге арналған монумент тәуелсіз Қазақстанның барша жастарға, әсіресе әскер қатарындағы жастарға өнеге болатынына сенемін. Бүгінде айбынды армиямыз мемлекеттілікті нығайтуға зор үлес қосып келеді. Еңбек еленуімен құнды. Бүгін Елорда күні қарсаңында Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен елге еңбегі сіңген бір топ азамат марапатталды. Олар ұлт саулығы мен руханияты күзетінде жүргендер. Ақ халатты армиясының батырлары мен ақпарат майданының белсенділері.
Бұл марапаттар бұрынғылардан ерекше. Әлемді цирлеткен корона індетпен күресіп жүргендерге табысталды. Алғашқы топ аққалаттылар. Өз басын қатерге тігіп, өзгенің өміріне араша түскендер. Қазақстан Республикасы президенті тиісті жарлыққа 20 маусымда қол қойыпты. Алғашқысы Парасат ордені. Панфилов ауданды көпсалалы ауруханасының бас дәрігері Төлеу Сарпек марапатталды. Шекара шебінде жатқан аудандағы ахуал тұрақтылығына кепіл бола білген тұлға. Бұл марапат тек қана жаңағы осы бір топ азаматтарын ғана емес, осы Алматы облысындағы жетісу өңіріндегі уақытпен санаспай жұмыс істеп жатқан барлық денсаулық сақтау қызметкерлерінің марапаты деп ойлаймын. Бүгінгі алған марапатымыз алдағы уақытта біздің жұмысымызды осы облыс тұрғындарының денсаулығына деген жаңағы жұмысымызды одан арымен жігерлендіріп күш береді деп ойлаймын. Дәрігерлер қандай да құрметке лайықты. Облыстық фтизиопульмонология орталының бас дәрігері Дәрібек Әсемғалиев пен жедел жәрдем станциясының дәрігері Светлана Паққа құрмет ордені табыс етілді. Ерен еңбектері ескеріліп, сала өкілдері Света Бекбергенова, Зарқан Сатыбалдинова, Шолпан Тоқшева мен Алма Арсбековалар кеуделеріне медаль тақты. Тағы үш маманға Қазақстан Республикасының құрмет грамоталары берілді. Тізімде ақпарат саласының өкілдері де бар. Бұл марапат тіптен мерейлі, санаулар алады. Қазақстан Республикасы президентінің сыйлығы мен төсбелгісі. Қазақстан журналистикасының және ұлттық бұқаралық ақпарат құралдарының дамуына қосқан елеулі үлесі үшін Жетісу телеарнасының директоры Серік Әбікенұлы Сарыбайға табыс етілді. Серік Сарыбай белгілі тележурналист, ол тарихын түгендеп жүрген зерттеуші. Бұрынғы еңбегі бір төбе. Тек аймақтық телеарнада Қазақ қандығына 550 жыл 40 сериалы деректі циклін түсірді. Жетісу жұмбақтары, тіл сақшы, болмыс, тағдыр мен тұлға, тарих таразысы сынды салмақты жобалардың авторы. Елге де, елді басқарып тұрған, ерге де үлкен сынақ болып тұрған кезең. Сол кезеңде алдыңғы шепке суырылып, жанын салып, қоғамға мемлекетке ең керек мамандықтар алға шықты. Сол үшін мына қиянкескі аласапыран майданда алдыңғы шепте бой бермей күндіз-түні дамыл таппай күрескен дәрігерлер қауымы сіздерге зор алғыс білдіреміз, басымыз дейміз. Сіздердің осы жұмыстарыңызды көрсетіп, сіздер тән саулық үшін, жан саулық үшін күресіп жатсаңыздар, журналистер қауымы ой саулық үшін күресіп жатыр. Сондықтан да бүгінгі мынау құшан теңіз еңбектеріңіздің сәлде болса еленгеніне президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа үлкен рахмет айтамыз. Жетісу телеарнасы ұжымының қуанышы бұл ғана емес. Екі бірдей жетекші маманы Қазақстан Республика президентінің алғыс хатымен марапатталды. Олар жаңалықтар бөлімінің бас редакторы Назгүл Бошан мен бас продюсер Жұмахмет Жайлаубаев. Қазір өте бір қиын кезең. Бұл өзі тарихтың бір талма түсі деп айтсақ та болады ғой. Өйткені күнде неше түрлі жағдайларды есіп жатырмыз. Бір көңіліміз пәс болып жүрген бір сондай бір сәттерде бүгін бір жарқ етіп күн шыққан сияқты сондай бір жақсы әсерде болдық. Осындай бір қиын кездерде елдің елдігі сынға түсіп, ердің ерлігі сынға түсіп жатқан заманда бізді ұмытпай президентіміздің осындай бір алғыс хатын жіберіп жатудың өзі біз үшін үлкен бір мәртебе деп ойлаймын. Шыбық бір жерде тұрып көктейді. Облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұмановтың сөз түйіні марапатталған әр маманның өз саласының білгірі екенін мойындағаны. Облыс әкімі атынан құттықтады. Ақ тілектерін айтты. Бассы, бас амандығы. Елдана Серікбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Жаппай сырқаттанған халыққа көмек. Қазақстанда коронавирусты жеңіп және симптомсыз көтеретін адамдарға көшпелі бригадалары ақылы қызмет көрсетеді. Осы күнге дейін 383 бригада құрылып қойды. Алдағы уақытта олардың саны 3000-ға дейін көбейеді. Көшпелі мобильді бригадалардың ақылы қызмет құны 5400 теңге. Квидің алғашқы симптомдары бар тұрғын жедел жәрдем шақырса, мобильді бригада дәрігермен барып тест алады. Кейін ақпарат учаскілік дәрігерге жолданады.
вместе с тем, чтобы больные получали своевременно лечение. Қазіргі таңда міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру аясында тегін дәрі-дәрмек пен препараттардың тізімі жасалды. Яғни ЖРВИ мен пневмониядан үйінде емделіп жатқандар осы дәріні ала алады. Бұған дейін емхана дәрігерлерімен кеңес өткізген едік. Сол жиында аталған тізім аясында COVID-19 инфекциясына ұқсас және пневмониямен ауырғандарды тегін дәрімен қамти алатынымыз туралы шешімге келдік. Тегін дәрілер тізіміне антибиотиктер мен дене қызуын түсіретін дәрілер кіреді. Ол дәрі-дәрмекті емханалардың жанындағы мобильді топтар тегін жеткізіп береді. Бұл мобильді бригадалардың тағы бір қызметі. Оған қосымша бригадалар учаскілік дәрігерлер мен консультациялық қызметтерді атқарады. Себебі қазір емханаларда кезек күтіп көп адам жинау қауіпті. Сол себепті еліміз бойынша 383 көшпелі мобильді бригада жұмыс істейді. Бригадалар COVID жұқтырғандарға ғана көмек көрсетпейді. Бригаданың екінші түрі COVID расталған пациенттерге үйде медициналық көмек көрсетеді. Қазіргі уақытта 165 мың пациент амбулаториялық жағдайда медициналық көмек алуда. Бригаданың үшінші түрі созылмалы аурулары бар пациенттерге, басқа да хроникалық аурулары бар, онкология аурулары бар медициналық көмек көрсетеді. Жүкті әйелдер мен балаларға патронаж жүргізеді. Бүгінгі күні COVID-ке қарсы күреске 41 мыңнан астам медициналық қызметкер жұмылдырылған. Вируспен ауырғандарға көмектесем деп жүріп, 18 дәрігер қайтыс болды, тағы 492 медқызметкер пневмониямен ауырған. 511 медицина қызметкері ем алып жатыр. Сондықтан Денсаулық сақтау министрлігі күнді түнге жалғап жұмыс істеп жүрген азаматтарға түсіністікпен қарауды сұрайды. Жедел жәрдем қызметінің медицина қызметкерлері шақыртулар кезінде жағымсыз эмоциялық жағдайлармен көп кездеседі. Олар өте жоғары физикалық, психикалық жағдайларда жұмыс жасауда. Шақыртуларға қызмет көрсетудің деңгейі бірінші кезекте пациенттердің жағдайының ауырлығына байланысты анықталады. Сондықтан медицина қызметкерлерге ренжімей, өз кезектеріңізді күткендеріңіз дұрыс. Елімізде бір айдың ішінде COVID жұқтырғандардың саны 4,5%, облыстардағы көрсеткіш 2-8%-ға дейін өскен. Қазір күніне есеппен 1500 адам КВ-мен ауырады. Осы күнге дейін ауруханада 200 науқас көз жұмды. Қазір 8500 науқас COVID пневмониясынан емделіп жатыр. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан. 5 шілдеде ел бойынша 2 апталық карантин жарияланды. Жауапкершілікпен өткізсек, коронавирустың таралуын бір шама тоқтатуға болады, дейді Серік Тұрдалиев. Алматы облысы әкімінің міндетін атқарушы бүгін аудан, қала әкімдері және салалық құрылымдар басшыларымен селекторлық кеңес өткізді. Елде президент тапсырмасымен Қазақстандағы эпидемиологиялық ахуалды тұрақтандыру шаралары жедел қолға алынды, шектеу шаралары қабылданды. Аясында өңірлер арасындағы автобустар қатынасы уақытша тоқтатылады. Қалааралық қоғамдық көліктерге уақыт шектеулері енгізіледі. Сауда орталықтары, сұлулық салондар мен спорт зал, бассейн, ойын-сауық нысандары жабылады. Тек дәріхана, азық-түлік дүкендері мен ашық аспан астындағы базарлар жұмысы жалғасады. Көшеде саябақта 3 адамнан артық серуендеуге болмайды. 65 жастан асқан азаматтарға сыртқа шығуға шектеу қойылады. Ал күшейтілген санитарлық дезинфекциялық режимді сақтай отырып, ашық ауада тамақтану орындары, құрылыс, өнеркәсіп кәсіпорындары жұмысы тоқтатылмайды. Кезекті басқосу аяқталысымен Батыржан Құлаймергенұлы қол орталық жұмысын тексеріп қайтты. Мұнда күнделікті 17 аудан мен 3 қаладан 4,5 мыңға жуық қоңырау түседі. Олардың 3 мыңына жедел жәрдем бригадасы қызмет көрсетеді. По области работает 165 бригад. Облыс бойынша 165 бригада жұмыс істейді. Бұл алайда өңірдегі ахуалға байланысты жеткіліксіз. Алматы облыстық әкімдігі жағдайға байланысты медициналық қажеттіліктерді толықтыруға шешім қабылдады. Нәтижесінде ағымдағы жылы 105 көлік сатып алынады. Алғашқы көліктер 42 айында келінеді. Сәйкесінше бригадалар саны да толығады. Қазіргімен салыстырғанда 2 есе артығымен қызмет көрсететін болады. Тағы бір түйткілді мәселе – су тапшылығы. Қазір өңірдің әр аймағында ауыл шаруашылығы жұмысы қызу жүріп жатыр. Сондықтан тапшылық та бар. Жалпы жиында осы сынды түйінді мәселелер талқыланды. Әкім міндетін атқарушы Серік Мелісұлы барлық сұрақтарды қарастырды. Нақты нұсқау мен тапсырмалар берді. Меруерт Қыдырбайқызы, Мади Байбосын, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы.
Здегенге сұраған Нұротан партиясы Алматы облыстық филиалы «Біргеміз» акциясы аясында Алакөл ауданына екі бірдей жедел жәрдем көлігін сыйлады. Партия төрағасының бірінші орынбасары Жанболат Жүргенбаев автокөлік кілттерін салтанатты түрде табыстап, елорда күнімен құттықтады. Жедел жәрдем көліктері «Біргеміз» жетсу қоғамдық қор қаржысынан алынып отыр. Алдағы уақытта медтехника қажетті аппараттармен жабдықталып, Алакөл жағасындағы Ақши, Көктіма ауылдық амбулаторияларына жөнелтіледі. Себебі шомылу маусымында көл жағасынан медициналық көмекке жүгінетіндер саны артады. Өткен жылғыдай кей кездері қос ауылдан күніне 100-дей шақырту түсетін, дейді аудандық аурухана өкілі. Бұрында бір көлік болатын, қазір ең таңда үш көлік болады осы Ақши, Көктіма ауылдық амбулаторияларына. Соның нәтижесінде енді демалушыларында көңілін табамыз деген ойдамыз. Ең басы жедел медициналық көмек көрсетіледі, медициналық сапа жоғарылайды. Көмектесу уақыты жиілейді, күтіп қалу уақыты азаяды. Вот осы жағынан өте елеулі көмек. Кадрлік ауыс түйіс. Облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасына жаңа басшы тағайындалды. Алматы облысының әкімі Амандық Баталовтың өкімімен бұл қызметті енді Маржан Мұрат атқарады. Аталған қызметте болған Заида Әлімжанова енді еңбек әлеуметтік қорғау және көші-қон комитетінің Алматы облысы бойынша департаментін басқарады. Маржан Мұрат жетісулықтарға кеңінен белгілі. Бұған дейін бірнеше облыстық басқармаларда қызмет жасаған. Соңғы лауазымы Алматы облыс әкімі аппараты басшысының орынбасары. Жаңа қызметімен оны облыс әкімінің міндетін атқарушы Серік Тұрдалиев құттықтады. Халыққа қалтқысыз қызмет етеріне сенім білдірді. Маржан Мұрат қызын бәрін білеміз. Көптен бері осы Алматы облысында жұмыс істеп келе жатырсыз. Бір екі управление басқардыңыз, финуправлениеде көп жыл істедіңіз. Сондықтан Маржан Мұрат қызы кешеден бастап управление координации занятости социальных программ осы управление басшысы болып тағайындалды. Еңбек бағдарламасы арқылы еңбектер жанды. Талғарлық әкелі балалы Бегімбетовтар мемлекеттік бағдарлама көмегімен қолөнер шеберханасын ашып алды. Қазір сапалы өнімдермен ел ішіне кеңінен таныла бастады. Тұрар Рысқұлов ауылының тұрғындары Қадырбек Бегімбетов пен ұлы Дәулет ата бабаларының жұмысын жалғастыруда. Әкелі балалы отбасы соңғы жылдары әулеттің ата кәсібі көп жасау ісін қайта жаңғырта бастаған. Олар сапалы ағаштардан текшелер дайындап, бие сүтін сақтауға және шайқауға арналған ағаш көп жасайды. Біздің әкелеріміздің әкелері осы ұсталықпен, ағашшылықпен, осындай қолөнермен жан баққан кезінде. Енді мынау бір ғасыр болған күбі кезінде аталарымыз жасаған. Кейін осыған қарап, кейін бізде жаңалатып кішкене, мынандай қақпақтарын өзгертіп кішкене, қымыз ағатындай қылып, мынандай піспектерімен қосып, өзгертіп жасадық кішкене. Бұдан үлкен кейін кейін, үлкейте-үлкейте, бұлар 50 литрге дейін барды. Мынандай қазір көтеретін тұтқасы да бар. Ыңғайлы көтергенге, жуғанға, тазалағанға, мынандай 100 литрлік күбілерді жасап жатырмыз. Бұл күбілерде саумал бірнеше сағат бойы үнемі шайқалуы керек. Сусының сапасы араластыруға байланысты. Қаншалықты жиі шайқалса, соғұрлым дәмді болады. Қымыз пісірудің күрделілігін ескере отырып, Қадырбек Бегімбетовтың баласы қолдан жасалған күбінің жұмыс механизмін ойлап тауып автоматтандырды. Қазіргі уақытта қымызға сұраныс өте көп болып жатқаннан кейін кісілер мәселе шаршағанда емес, балаларын қойғанда емес. Ең бастысы бұл жақта қымыз жақсы дайындалу үшін осындай электрический станок сұрап жатты. Қазақта жоқ дегенде 2000-3000 рет пісу керек дейдік. Бір рет піскен кезінде күбіні. Ал енді сол қолмен піскен кезде бұл айтатын болсақ шаршақ болады физически. Ол өте ауыр жұмыс. Оның өзінде жарты күнде кететін шығар, бұл айтатынбыз, 3000-4000 рез. Ал енді мына электрический станогымыз соны жарты сағатта 3000-4000 рез пісіп береді.
Ал Өмірбек Ерасылов болса, ағаштан алуан түрлі тұрмысқа қажетті ыдыс-аяқтар жасауды кәсіпке айналдырған. Алғашында өзі ермек етіп бастаған ісін, қазір табыс көзіне айналдырыпты. Ұлттық өнімдер үлкен сұранысқа ие, дизайны да ерекше. Сондықтан жеке кәсіпкердің арнайы шеберхана ашуына, қаражаты болмағандықтан жұмыспен қамту орталығына жүгінуіне тура келді. Жаңағы жұмыспен қамту орталығының берген жолдамасымен бастау бизнес атамекеннің бастау бизнесінде бір айлық курстан оқыдым бизнес туралы. Содан жаңағы бизнес жоба жасап, жаңағы сертификат алып, сол не бойынша ауыл шаруашылығын қолдау қорымен 6 миллион теңге көлемінде 6% жаңағы ақша алып, соның осы қажетті, жұмысқа қажетті барлық заттарды сатып алдым. Сонымен енді ақырындап жұмыс жасап жатырмыз. Кәсіпкер өзінің туыстарында сүйіктісіне тарта бастады. Енді жиендері мен балалары экологиялық таза ағаштан бұйымдар жасауды үйренуде. Баласы тұтас ағашты жонып берсе, әкесі оны қалпына келтіріп, ойы өрнекпен безендіреді. Көз тартатын бұл қолөнер бұйымдарын жасауға да төзімділік керек. Жұмыспен қамту орталығының жетекшісі Райқан Жұлымбетованың айтуынша, еңбек бағдарламасының арқасында Талғар ауданының көптеген тұрғындары жеке кәсіптерін ашуға мүмкіндік алды. Роза Дүсебаева, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Қазір облысымызда COVID-19 індеті өршіп тұр. Әсіресе тыныс жолдары арқылы жұғатын тұмау мен өкпе қабынуы, яғни пневмония тұрғындар арасында белең алып барады. Бұл аурудың белгісін бойынан байқаған кей азаматтар дәріханаға барып, қызуды басатын препараттар алып, өздігімен емделуге көшкен. Мамандар бұл жағдай қауіпті екенін қаперге салады. Абзалы сырқаттана қалсаңыз, білікті дәрігермен хабарласып, ресми нұсқау алу. Тұмау мен ауырса да бірінші кезекте көп сұйықтық ішу керек. Мына парацетамолды алып, ол ажиотаж жасаудың керегі жоқ. Одан ешқандай әгі парацетамолмен емделіп кетелмейді. Қалай болса солай аптекадан біз сатып ала беретінбіз. Өзімізге өзіміз ем жасайтынбіз. Соның арқасында қазір мына антибиотикке төзімді бактериялар пайда болып жатыр. Олар да жаңағы антибиотикпен күреседі, өздерін өздері бейімдейді. Пандемия кезінде жаназа намаз бен уағыздың уақытын 5 минуттен асыруға болмайды. Мұндай талап Құдай тамақ астарға да қатысты. Бүгін Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының пандемияға байланысты діни талап шарттарға қатысты уақытша өзгерістерді жария етті. Үндеуде қиын қыстау кезеңде өлген адамды қалай шығарып салу, оны жерлеу, ас беру үрдісіне қатысты шектеулер тізбектелінді. Мәселен, жаназа намазына тек бір ғана діни қызметкер қатысуы тиіс, және оған марқұмның отбасымен тек жақын туыстарына қатысуға рұқсат. Бетперде тағу қолғап кию міндетті. Жаназа сабын түзегенде арақашықтық 2 метрден кем болмауы шарт. Қатысушылардың жалпы саны 30-дан аспау керек. Денсаулығы нашар егде адамдарға, жас балаларға намазға қатысуға тыйым салынады. Індеттен қайтыс болған мәйіт дәрігердің нұсқауына сәйкес жуындырылуы шарт. Міндетті талаптар төмендегідей. Жаназа намазы барысында қол алысып амандаспауға. Жаназа намазының сабын түзеген кезде 2 метр қашықтықты сақтауға. Қабір басында мәйіт жер қойнауына тапсырылғаннан кейін жамағатты тездетіп қайтаруға. Жасы үлкен кісілер, денсаулығы нашар адамдар және жас балалар жаназа намаздарына қатыспауға, қонағасын өткізбеуге, жаназадан кейінгі асты өткізбеуге, немесе отбасы мүшелерімен шектелуге. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмәм. Келесі эфирде жүздескенше амандық болсын.